Бүгін Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен аппараттық мәжіліс өтіп, өңірдегі бірқатар маңызды мәселелер қаралды. Жиында алғаш болып сөз алған Түркістан қаласының әкімі Әліпбек Өсербаев қаланың құрылысы, мемлекет қажеттілігіне қайтарылатын нысандар және инфрақұрылымдық жүйелер, тазалық туралы баяндама жасады. Түркістан қаласының тазалығын қамтамасыз ету мақсатында негізі 72 көше бюджет қаражаты есебінен тазаланып келсе, биыл тазаланатын көшелер саны 122-ке көбейді. Қала тазалығын қамтамасыз етуге Түркістан жарық тазалық мекемесінен 164 адам, 36 техника жұмылдырылған. Көлік қозғалысы және автокөлік жолдарын реттеу арқылы қала тазалығын қамтамасыз етуге толық мүмкіндігіміз бар. Бұл мақсатта 2019 жылы қаламыздағы 62 шақырым жол инфрақұрылымын дамыту үшін 5 көше күрделі, ал 27 көше орташа жөндеуден өтті. Қала аумағын көгалдандыру мақсатында 2018 жылдың күз айында көше бойларына 46 мың түп ағаш егілді, деді қала әкімі. Сондай-ақ жиында облыстық құрылыс басқармасының басшысы Тоқтар Үсібәлиев әкімшілік, іскерлік және рухани-мәдени орталықтардағы атқарылып жатқан құрылыс жұмыстарымен таныстырды. Баяндамаларды тыңдаған облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев бірқатар нақты тапсырмаларды жүктеді.